Тәуелсіздік күніне орай солтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті мерекелік шара өткізді. Салтанатты жиында құқық қорғау ісіне сүбелі үлестерін қосқан 100-ден арта полицей марапатқа ие болды. Тәртіп сақшыларына ерлік үшін медаль, құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Бірқатар мамандарға пәтер кілттері және кезекті шендер де берілді. Тақырыпты әріптесім Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Полицейлер халықтың нық қорғаны, олар күндіз-түні қоғамдық тәртіп пен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Ауыр қызметтігін жүгін арқалаған мамандар елбасына күн туғанда әрқашан отқа да суға да түсуге дайын. Сол себепті залға жиылған құқық қорғаушыларға қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Майор полиции Сақтанову, старшего инспектора штаба ОВД района Шалакина. Ерен еңбек ескерілуі тиіс. Бүгінгі салтанатты шарада құқық қорғау саласының дамуына сүбелі үлес қосып, әлкімді істерімен көзге түскен жандар марапатталды. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ерлігі үшін медалі Әлім Мәліковке табысталды. 29 жастағы полицей өткен жылдың қарашасында 6 адамды ажалдан аман алып қалған болатын. Ол түн ішінде Жасөркен ауданында өртке оранған үйге барып, шырт ұйқыда жатқан жерлестерімізді сыртқа шығарған. Бірінші есікті аштым, екінші есікті ашамағасын. Тарылата бастадым үйді. Терезені тарылатқаннан кейін хозяин атып шықты. Сосын үйіне келе салып, кім бар деп сұрадым. Төсекте жатқан бірінші кішкентай баланы алдым. Көрпеге орадым да таксидің ішіне салдым. Екінші рет екі баланы алып шықтым. Сосын үлкен кісіге кірдім. Оған дейін үй иесі өздері шықты. Бұл ісімді мен батырлық деп санамаймын, бұл менің міндетім. Тағы шарада бірқатар мамандарға облыс әкімінің құрмет грамотасы берілді. Мұндай марапатқа 20 жылдан артық құқық қорғау саласында еңбек етіп келе жатқан солтүстік Қазақстан облыстық Ішкі істер департаментінің әкімшілік полиция басқармасындағы жол және техникалық инспекция бөлімінің бастығы Назар Байматов та ие болды. Қорғау органдарында 96 жылдан бастап істеп жатырмын. Еңбегімді полиция инспекторынан бастаған жол полиция инспектор болып құрмет грамотасын алып отырмын. Өте қуаныштымын. Бұл енді біздің жақсы жұмыс атқарып жатқанымыз деп ойлаймын. Бұдан бөлек 20-дан артық тәртіп сақшысы кезекті шендерін алды. Олардың арасында лейтенант атанған жас мамандар да бар. Рядовому полиции Дасан, участковому инспектору полиции УВД города. Ал үш құқық қорғаушыға шара барысында пәтер кілттері салтанатты түрде табысталды. Жалпы өңірімізде полицейлерді баспанамен қамтуға тиісті көңіл бөлінуде. Мәселен, жыл басынан бері 40 маман қоныс тойын тойлапты. Бүгін міне тәуелсіздік күні қарсаңында бірқатар мамандардың еңбектері еленіп жатыр. Бұл талай жыл ерінбей тер төккен өздеріңіздің жемістеріңіз. Әрі қарай да осылай қажырлы жұмыс істеуге шақырамын. Құқық қорғаушыларды баспанамен қамтамасыз ету үшін біраз шаруа атқарылуда. Жасөркен ауданында полицейлерге арналған үйдің құрылысы жүруде. Айта кетейік, ел тәуелсіздігінің 26 жылдығына арналған салтанатты жиында 100-ден артық полицей құрметке бөленді. Шара соңы концертке ұласты. Сахнада жергілікті әнші бишілерден бөлек талантты тәртіп сақшылары да өнер көрсетті. Байболат Бектемірұлы, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.